ядролық гамма-резонанс спектроскопиясының негіздері пәні бойынша 9-шы дәріс. Дәрістің тақырыбы күрделі сипаттау. Қарастыратын сұрақтар: 1-ші ковалентіліктің эффектілері, 2-ші феноменологиялық әдіс. Ковалентілік эффектілері: ядро орналасу аймағында зарядтық және спиндік тығыздықтарды анықтағанда көршілес атомдардың электрон қабықшаларының қиылысуы нәтижесінде пайда болатын ковалентілік эффектілер деп аталатын тығыздықтардың өзгерістерін ескеру керек. Осы эффектілерді ескеру мүмкіндік беретін әдістерді қарастырайық. Молекулалық орбитальдер әдісі. Анықтама: молекулалық орбиталь дегеніміз, бұл орталық атом мен оны қоршайтын атомдардан құрылған атомдық кешеннің бір электрондық толқындық функциясы. Осы функция бір электрондық оператордың өзіндік функциясы, бір электрондық шрединг теңдеуінің шешімі болып табылады. Молекулалық орбитальді құрастыру үшін атомдық орбитальдердің сызықтық комбинация әдісі жиі қолданылады. Мұнда электрондар молекуланың барлық ядроларын қисып өтетін орбитальдерде орналасады деген болжау жасалынады. Молекуланың негізгі күйінде оның барлық электрондары энергиялы арту ретімен тізбектеп бір электрондық орбитальдерді толтырады. А және Б атомдарының құрылған молекуланы мысал ретінде қарастырайық. Байланысқа қатысты электрондардың ионды қаңқадағы валенттік электрондардың молекулалық толқындық функциясын А атомының PsiA және Б атомының PsiB атомдық толқындық функцияларының сызық комбинациясы түрінде алуға болады. Пси тең болады С көбейтілген PsiA қосу J PsiB жақша болады 42-ші формула. Жалпы жағдайда PsiA және PsiB атомдық толқындық функциялары атомдық орбитальдері таза атомдық күйлерінің толқындық Пси NLM функцияларының қоспасы болып табылады. PsiA тең болады қосындылау А НЛМ көбейтілген Пси НЛМ А. Пси Б тең болады қосындылау Б НЛМ көбейтілген Пси НЛМ Б. 43-ші формула. Мұндай қоспалық күйлер атомдық орбитальдер гибридтік күйлері деп аталады. Пси толқындық функцияның нормалау шарты бойынша келесі формула 44-ші формула және 45-ші формула С тең болады 1 бөлінген түбір астына 1 қосу J квадрат қосу 2 J S. Мұнда S бұл интеграл Пси А Пси Б ДВ. Бұл Пси А және Пси Б толқындық функцияларының қиылысу интегралы. Ал J бұл байланыстың иондалығының ковалентілігінің I дәрежесін анықтайтын Пси функциясына Пси Б салыстырмалы үлесі. Яғни I тең болады 1 минус J квадрат бөлінген 1 қосу J квадрат 46-ші формула. I параметрі байланыстың үйектігін, полярлығын сипаттайды. Және оның шамасын осы байланысқа сәйкестенетін дипольдік D моменті арқылы табуға болады. I шамамен тең болады абсолютті шамамен D бөлінген EL. Онда L ядролар арасында арақашықтық. Ең үлкен үйектігі бар таза иондық байланыс үшін J 0-ге тең, I 1-ге тең. Ал таза ковалентік байланыс үшін J 1-ге тең, I 0-ге тең. A және B ядроларындағы электрондық тығыздықтарын келесі формулалар арқылы алуға болады. 47-ші, 48-ші формула. Сонда Пси А және Пси Б толқын функцияларына ие электрондардың саны мынадай болады. NA тең болады 1 бөлінген 1 қосу J квадрат қосу 2 JS 49-ші формула. Және NB тең болады J квадрат бөлінген 1 қосу J квадрат қосу 2 J көбейтіңіз 50-ші формула. Сонымен толқындық функцияларының қиылысу нәтижесінде электрондар локальсіздіріледі және ядро орналасу аймақта электрондар тығыздығы өзгереді. Айтарлықтай ядродағы тығыздық байланыстың S өзгергіштігіне тәуелді және бір қатар байланыстар болғанда сол байланыстар арқылы қосындылау өткізіледі. Пси А 0 функциясы квадрат тең болады. Қосындылау
им ай бойынша қосындылау S бойынша ISI квадрат көбейтілген Пси S 0 функциясының квадраты. 51-ші формула. Кристалдық өріс теориясы бойынша иондық немесе полярлық леганды, мысалы O2- хлор- HO- және орталық катион арасындағы пайда болатын электростатикалық тартылық кешен тұрақтылығының негізгі себебі болып табылады. Кристалдық өрістің легандтардың электростатикалық өрісінің әсерінен катионның сәйкестенетін орбитальдерінің айнуы алынады. Кристалдық өріс теориясында катионның және легандтардың орбитальдер арасындағы қиылысу ескерілмейді. Мұнда тек қана катионның орбитальдеріне электростатикалық құнының әсері қарастырылады. Гибридті күйлер атомдағы электрондардың энергетикалық деңгейлері және олардың толтыру тізбектілігі осы ұйытқумен анықталады. Легандтардың өріс теориясы бұл кристалдық өрістің электростатикалық теориясының және катион мен легандтардың электрондарының локальсіздеуін ескеретін молекулалық орбитальдер әдісінің біреуі. Алдымен кристалдық өріс теориясына сәйкес нүктелік симметрия топтың келтірімсіз көріністері арқылы түрлендірілетін катионның атомдық орбитальдерін комбинациялар қарастырылады. Содан соң легандтар орбитальдері үшін дәл сонда операция өткізіп молекулалық орбитальдер әдісіне сәйкес бірдей келтірімсіз көріністер арқылы түрлендірілетін функциялардың сызықтық комбинациялары құрастырылады. Феноменологиялық әдіс. Ядродағы электрондардың тығыздығы, мезбаралық сызықтың ығысуы, ионның электронды конфигурациясына бір мағыналы байланысты болғандықтан байланыстың феноменологиялық теңдеуін алуға болады. Ядродағы электрондардың пси 0 функциясы квадрат пропорционал ро n ню n ню тығыздығы, валенттік электрондар n ню n ню, ню және ню атомның валенттік орбитальдері сандарының функциясы болып табылады. Және ішкі ρS қаңқасы мен валенттік ρν электрон қабықшаларымен анықталатын тығыздықтардың қосындысы болып табылады. ρN nν тең болады ρS nν nν қосу ρν nν nν. Ν және μ валенттік орбитальдерінің электрондар сандарының өзгеру арқылы nν0 және nμ0 мәндерінің жиынтығы бойынша осы өрнектің қатарға жіктеуін өткізіп нәтижесінде аламыз. 52-ші формула. Жіктеудегі бірінші мүшесі валенттік электрондардың белгілі nν0 және nμ0 сандарына сәйкестенетін ядро орналасқан аймақтағы электрондық тығыздығы болып табылады. Яғни бірінші, екінші, өрнектің екінші және үшінші мүшелері валенттік қабықшадағы дельта nu және дельта nμ қосымша электрондармен электронды қаңқаның экрандау қалқалау үлесі ретінде қарастыруға болады. Келесі екеу дельта nu және дельта nμ электрондарының тікелей үлестері. Алтыншы мүшесі валенттік орбитальдардың біреуінің қосымша электрондарының тікелей үлесін басқа валенттік орбитасындағы қосымша электрондардың қалқалауы. Соңғы екі мүше валенттік орбитальдарда қосымша электрондардың өзіндік қалқалауы. Электронның қаңқаның қосымша валенттік электрондармен қалқалау нәтижесін осы электрондармен қалқалау үлесін ескермеуге болады. Ележетінші феррум ядролары. Ковалентілік эффектілері әсерінен ядродағы электрондық тығыздықтың өзгеруі валенттік қабықшаның 3D5-4S0 электрондық конфигурациясына ие феррум 3 плюс иондық күйіне сәйкестенетін шамадан басталады деген болжау жасайық. Онда 53-ші формула, мұнда ρ 3D5-4S0 феррум 3 плюс ионның дельта N3D тең болады N3D минус 5 және дельта N4D тең болады 4N4D қосымша валенттік электрондарынсыз электрон қабықшасына қалыптастырылатын тығыздық. AS дельта N3D электрон қаңқаны қосымша 3D электрондармен қалқалауының үлесі. A nu дельта N4S қосымша 4S электрондардың тікелей үлесі.
Электрон тығыздықтың есептеу нәтижесінде 3D электрондарының санын 5-тен 6-ға дейін артуы, 3S, 2S және 1S электрондарды қалқалар, электрондық тығыздықтың AS тең болады минус 2 бүтін 1493 көбейтілген A0 минус 3 дәреже шамаға азаюына әкеледі. Ал 4S электронның пайда болуы тығыздықтың A0 тең болады плюс 7 бүтін 12 көбейтілген A0 минус 3 дәреже шамаға өсуіне әкеледі. Мұнда A0 деп тұрғанымыз бұл бор радиусы. Сондықтан ρ N3D N4S тең болады ρ 3D5 4S0 минус 2 бүтін 1493 көбейтілген N3D минус 5 қосу 7 бүтін 12 N4S 54-ші формула. Темір иондарының әртүрлі валентті күйлері үшін алынған эксперименталық мәліметтерді дельта дельта I пропорционал альфа көбейтілген дельта Пси 0 функциясы квадрат ескере отырып үлгілеудің альфа тұрақтысы анықталады. Альфа тең болады минус 0 бүтін 1276 миллиметр бөлінген секунд. 55-ші формула. Натрий нитропуксиді бойынша, сәйкесінші альфа темірі бойынша, 3D5-4S0 конфигурация, яғни феррум 3 плюс ионы үшін, изомерлік ығысуын, дельта 0 тең болады 0 бүтін 195 миллиметр секунд, және дельта 0 тең болады 0 бүтін 1685 миллиметр секунд айқындап, келесі формуланы аламыз. Суреттерді қараңыз. Дельта I тең болады, дельта 0 қосу альфа феррум, көбейтілген AS, N3D-5 қосу A-ню, көбейтілген N4S. Нәтижесінде тең болады 0 бүтін 1685 плюс 0 бүтін 1688 көбейтілген жақшаның ішінде N3D-5 жақшаны жабамыз минус 1 бүтін 1987 көбейтілген N4S. 56-шы формула. Мына суретте жаңа айтылған суреттер осы 57-ші феррум ядроларының мезбауыр сызығы ығысуы мен 3D және 4S электрондарының санының өзара байланысы. Төменгі суретте бұл әртүрлі валенттік және спин күйлеріне тән 57-ші феррум ядроларында мезбауыр сызығы ығысуларының мәндері. Әртүрлі фазада қандай болса да альфа темірі, альфа феррум 2-3 оксиді, феррум SO4 сульфаты ығысулары әртүрлі болады. Валенттілігі бірдей қосылыстарда химиялық байланыс ішінара коваленттік болғандықтан әртүрлі ығысулар байқалады. Сонымен 57-ші феррум ядроларында ионды коваленттік минералды қосылыстарда изомерлік ығысулар үшін келесі ерекшеліктер байқалады. Кестені қараңыздар. Бірінші, темірдің тотық күйі артқанда дельта I ығысу жүйелі түрде азаяды. Екінші, темір атомдарының координациясы азайғанда ығысу азаяды. Үшінші, лиганттың электртерістілігі артқанда коваленттік дәрежесі азайғанда ығысу өседі. Оттектен фторға ауысқанда электртерістілік артады, фтор анионындағы электрондар тығызы өседі, ал темір катионында азаяды. Сондықтан 57-ші феррум ядроларында мезбауырлық сызықтың ығысуы өседі. Оттектен күкіртке ауысқанда электртерістілік азаяды, күкірт анионында электрондар тығыздығы азаяды, ал темір катионында өседі. Сондықтан 57-ші феррум ядроларында мезбауырлық сызықтың ығысуы азаяды. Төртінші ерекшелік, жағдайлардың көбісінде темір лиганд байланысының ұзындығы артқанда изомерлік ығысу артады. Оттек иондары мен қоршалған темір 3 валенттік иондары үшін лиганттардың кристалдық өрісін ескере отырып, бір-біріне тәуелсіз коваленттік қос механизмдер қарастыруға болады. S механизм, дельта-дельта коп, D механизм, дельта-дельта ред. Дельта дельта тең болады дельта n коп плюс дельта дельта ред. 57-ші формула. S механизм бойынша оттек иондарының 2p қабықшасынан толықтырылмаған темір ионының 4s қабықшасына электрондарын тасымалдауы және оттек ионының 2p қабықшасында электрондарын толқынды функциялары толтырған темір ионының 1s, 2s және 3s қабықшаларын толқынды функцияларымен қиылысуы байқалады. Мынау жаңа айтып кеткен альфа темір бойынша бөлме температурасында мезбауырлық сызығының ығысуының орташа мәні.
әртүрлі координат. Октаэдр, кубтык, октаэдр, бесте, түвел, тетраэдр, квадрат. Және тотық күйі. Плюс 2-ден, плюс 6-ға дейін. На кестеде осы альфа темір бойынша бөлме температура без мансызың ұғызын мәндерін интервалдар. Плюс 0,285, плюс 0,385. Сол кезде 57-ші ферм ядросы орналасу аймағында зарядты электрондық тығыздықтың өсуі және сәйкесінше изомерлік тығыздықтың дельта S of 0-ден төмен азаюы байқалады. S механизм ферм 3 валенттік электрондық үйлер 4S 2P4S болысқанда сәйкесінше оттек 2 минус валентті болады. Ферм 3 плюс және О, 2 минус иондары үшін ковалент эффектілер S механизм схемасы. 2P электрондары тасымалдықтан ковалентінің дәрежесі артқанда толтырған 4S орбитада электрондар саны өседі. 4S электрондар санының өсуі және 1S, 2S, 3S орбиталарының электронды бұлттары деформациясының нәтижесінде ядро орналасу аймақта электрондар дельта ро 0-ден тығыздығы артады. Сол кезде мезобарлық сызықтың дельта S көп ығысуы азаяды. D механизм бойынша оттек ионның 2P қабықшасынан ішінара толтырылған темір ионның 3D қабықшасына электрондардың тасымалдауы және оттек ионның 2P қабықшасындағы электрондардың толқынды функциялары темір ионның 3D қабықшасындағы толқынды функцияларымен қиылысуы байқалады. D механизмі ферм 3 плюс оттек 2 минус. Ковалент эффектілер иондары үшін ковалент эффектілер D механизм схемасы. 3D электрондардың эффектив саны өсетін болғасын қалқалау эффектісі нәтижесінде темір атомының ядросы орналасу аймақта S электрондардың зарядтық тығыздығы азаяды. Және оған сәйкес изомерлік ығысу дельта ред 0-ден жоғары шамаға артады. 2P электрондарды тасымалдауының нәтижесінде ковалентінің дәрежесі өседі. Және толтырған 3D орбитада электрондардың дельта N 3D саны артады. 3D электрондар санының өсуі мен 3D орбиталардағы электронды бұлттар деформациялану нәтижесінде ядро орналасу аймақта электрондық дельта ро 0-ден тығыздығы азаяды. Сол кезде мезобарлық сызықтың дельта ред ығысуы өседі. Мезобарлық сызықтың ығысуына S механизміндегі дельта ков ковалентінің үлесі D механизміндегі дельта ред үлесінің үлкен болғандықтан алынған корреляциялар түсінікті болады. 115-ші қалай ядролар. Қалай еркін атомның сыртқы қабықшаларында электрон конфигурациясы 4D10, 5S2, 5P2 болады. Ал 2 валенттің және 4 валент ионда толығымен иондалған күйлерінде 4D10, 5S2 және 4D10 сәйкесінше болады. Қалайының ковалент қосылыстары гибридтеу сипатына және пайда болған химиялық байланыстан ковалентілік иондылық дәрежесіне тәуелді болатын аралық 5S және 5D электрондар сандарына ие. Феноменологиялық сипаттауға сәйкес келетін теңдік орындалады. Ро N5S, N5P тең болады. 58-ші формула. Мұнда Ро 4D10, 5S0, 5P0, S таным 4 плюс ионына сәйкестенетін валенттік электрондарсыз. Дельта N5S тең болады N5S. Дельта N5P тең болады N5P. Қанқамен қалыптастырылған тығыздық. AS бұл. 5S, жалғыз 5S электронымен 1S, 2S, 3S және 4S электрондарының электрондық бұлттар қосылғанда ішкі электрондардың антиқалқалауының нәтижесі. A1 ню ол жалғыз 5S электронымен қалыптастыратын зарядтардың тығыздығы. A2 ню бұл 5S электронды жалғыз 5P электронымен қалқалауының нәтижесі. A3 ню 5 электронның өзіндік қалқалауының нәтижесі. Ядродағы зарядтық тығыздығы өзгеруінің теориялық есептеулерінің нәтижелері қолданып,
және алынған мәліметтерді иондық қосылыстардағы изомерлік ығысуларының мәндерімен салыстырып, зонтон станум, бари станум О3 көзі үшін изомерлік ығысудың калибрлеу, үлгілеу, теңдеуі 5S және 5P электрондар саны функциясы ретінде алынады. Дельта I тең болады, нәтижесінде минус 0,433 қосы 3,101 көбейтілген N5S, минус 0,117 көбейтілген N5S көбейтілген N5P, минус 0,120 көбейтілген N5S квадрат 59 формула. Мына графикте 119 станум ядроларындағы мезбалық сызығы ығысу мен 3S және 5P электрондар саны өзара байланыс. Дельта ығысу электрондар саны. Қалайының 4 валентті ион үшін 4 бірдей атомдары бар таза валентті қосылыстарында қалайының 5S2 және 5P2 валенттік электрондар 4 эквивалент SP3 гибридті байланыстарды құрайды. Қалай атомы 5S5P3 электрондық конфигурациясы бар, қоздырылған күйде орналасады. Атомдық бір электрондық функцияларының орбитальдерін сызықты комбинациялары болатын гибридтік толқындық функциялары құрылады. Гибридтік толқынды функцияларының максимал мәндері құрылған байланыстар жаққа тетраэдр төбелеріне бағытталған. Бұдан беріктігі жоғары байланыс пайда болады және жүйенің энергиясы төмендейді. Таза ковалентілік тетраэдрлік құрылымында гибридтік толқынды функциялар болатын келесі функциялар. Пси-1, пси-2, пси-3, пси-2. 60-шы формула. Сонда бір валянс және оған сәйкестенетін валянсқан электрондар ядродағы электронды тығыздыққа PS0 квадрат бөлінген 4 үлесін қосады. Ал 4 сондай валянс жалғыз 5S электронмен анықталатын тығыздыққа эквивалент PS0 квадрат тығыздыққа қалыптастырады. Мұндай жағдай сұр қалайда альфа станум кездеседі, бірақ та қалқалау эффектісі болғандықтан мезбауырлық сызық таза иондық қосылыстардың S станум 4 плюс сызығына ығысқан. Суретке қараңыз. Нәтижеде дельта ығысу мәндері және сәйкесінше қандай химия қосылыстар орналасады осындай дельта сызыққа, дельта ығысуға ие. Сонымен мезбауырлық сызықтың изомерлік ығысуы, мезбауырлық ионның электронды конфигурациясы бірінші кезекте оның валенттік орбитальдерін толтыруымен анықталады. Коваленттік эффектілер болғандықтан ең жақын қоршауының әсері орбитальдерін толтырылуы өзгереді. Сондықтан байқалынатын ығысуларды түсіну үшін валенттік орбитальдерін толуы туралы қосымша мәліметтер керек. Валенттік қабықшаларын толтыруын бағалау кезінде феноменологиялық әдісте бір мәнділік еместігі байқаланды. Жалпы жағдайда ню және мю валенттік орбитальдері валенттік электрондар саны ню және мю туралы мәліметтер керек. Енді келесі слайды бұл әдебиеттер тізімі. Пайдаланған әдебиеттер. Және де слайдта студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ молекулалық орбиталь дегеніміз не? Екінші кристалдық өріс теориясын түсіндіріңіз. Үшінші, леганттар өріс теориясы дегеніміз не? Төртінші, ковалентті қос механизмдері, S және P механизм. Бесінші, мезбауырлық сызықтың изомерлік ығысуы неге тәуелді? Тыңдағандарыңызға рахмет.